Ал енді кезек 69 келі салмақтағы мықтыларға кезек келіп жетті. 69 келі салмақта біздің әрине команда капитаны Данияр Елеусінов өнер көрсетуде. Ақтық бәсеке қазір міне қызыл бұрышта екен. Даниярдың мықтылығы еш күмән туғызбайды. Ол жігіттің дарындылығы жағында айтқанбыз, өте мықты, өте шебер боксшы. Сондықтан да осы нағыз капитанға тән мінез көрсетіп бас жүлден алуға тиіс деп ойлаймыз. Данияр Елеусіновтың қарсыласы өте мықты, Ереснойде Деспайн, кубалық боксшы. Айтап өтейік, Данияр алғашқы айналымдарда кімді жеңген деген сауал туындаса, біз айтайық, Данияр алғашқы жекпе-жекте Карл Хелл Багам аралдарын өкілін ұтты. Сулейман Сисоко Франция, содан кейін италиялық боксшыдан міне басым түскен сәтін сіздер көрдіңіздер. Италиялық боксшы ол 69 Винченцо Мангия Капре. Сөйтіп Винченцо Мангия Капреден ол олимпиада ойындарында кеткен есесін қайтарған болатын. Жартылай финалда Данияр Елеусінов Араек Мартуян Германия боксшыны ұтты. Куба боксшында өнері керемет әсер қалдырды. Деспайн бұған дейін Кардин Кордова турнирінде Кубада Гаванада өтетін, сондай-ақ Кубаның ішкі біріншілігінде барлық мықтыларды жолынан ығыстырып, міне Кубаның бірінші нөмірлі боксшы атануға лайық екенін көрсетті. Куба боксшы осы жарыста Ильяс Абади алжирлық боксшыны ұтты. Одан кейін Кастюльо Клейтон канадалық боксшыдан басым түсті. Ширек финалда Деспайн Арам Амурханян армениялық боксшын жеңсе, жартылай финалда Куба қабыланы Габриэл Маэстро венесуэлалық боксшыны еліне қайтарған болатын. Сөйтіп ақтық бәсеке шаршалаңда Данияр Елеусінов және Ариснойдес Деспайн. Итак, финал. Весовая категория до 69 килограммов в красном углу ринга. Капитан нашей национальной сборной Данияр Елеусінов. Его соперник кубинец Ариснойдес Деспейн. Тоже очень хороший парень. Но то, как провел поединки на этом чемпионате мира, соперников мой коллега Галум Сулеймен называл. А несколько боев Данияра комментировал олимпийский чемпион и двукратный чемпион мира. А в этой весовой категории Серик Сапиев, так вот он, конечно же, все время отмечал очень грамотные действия Данияра. Безусловно, талантливейший боксер. И именно его в составе нашей сборной отметил президент АИБА, доктор Ву. Согласитесь, такая оценка дорогого стоит. Ну, а Серик отмечал, что ему приходилось стоять в спаррингах с Данияром. И талант, интеллект этого парня он сполна оценил. Вот, казалось бы, уже опытный боксер. На самом деле Данияру Елеусінову всего-то 22 года. Ирландский рефери остановил бой. Что-то там на ноги показал. Я не понял его замечания. Но пока достаточно осторожно действует оба. Нет, тут не было попадания, хотя атаковал Данияр своего соперника. Но то, как Елеусінов защищается, это, конечно, высшее мастерство. Очень грамотно, быстро работает Данияр. И его передняя рука, он левша, соответственно, передняя правая. Она так часто беспокоит соперников. Ну, а затем вылетают и двоечки. В четвертьфинале Данияр боксировал с обидчиком своим на Олимпиаде, итальянцем Винченцо Мангиакапре. Именно ему, тогда еще, правда, в весовой категории до 64 килограммов, Данияр уступил в четвертьфинале олимпийского турнира в Лондоне. Ну а здесь на алматинском ринге по всем статьям переиграл своего оппонента. Так же, как не возникало сомнений и в полуфинальном бою с Араеком Марутяном из Германии.
не форсирует события Данияр, и это правильно. Он ищет слабые места соперника и должен переиграть его. В первом раунде, правда, стоит сказать, что оба боксера действовали достаточно осторожно. Ну вот, бывшие соперники Кличко и Поветкин сидят и дружески общаются. Личный тренер Данияра Илиусинова, его отец Марат Талипович. Ну что, все трое судей по первому раунду отдают предпочтение казахстанскому боксеру. Он повел в этом бою. Енді Біржан Жақыпов пен Мерей Ақшалов жеңіске жеткеннен кейін біз енді бұрынғы бұған дейінгі табысымызды Қазақстан құрамасы қайталаған болатын. Естеріңізде болса, Қазақстан ұлттық құрамасы 93 жылдан бері тәуелсіздік алған кезеңнен бері талай әлем чемпионаттарына қатысты. Соның арасында екі рет әлемдік чемпионатта екі реттен бас жүлде олжалаған екен. Яғни 2003 жылы Галиб Джафаров пен Геннадий Головкин әлем чемпионатанға атанса, мұны қазір кубалық боксшы құлап түсті, бірақ соққыдан емес, өзі сұрынып кетті. Одан кейін 2005 жылы Қытайдың Миян қаласында Ердос Жаңабергенов пен Серік Сәпиев бас жүлдені иеленді. Одан кейін жарыстарда біздің екі реттен бас жүлде иеленген кезіміз жоқ. Сол нәтижені қайталадық. Енді біз сол нәтижені жақсартудың жолын күтіп отырмыз. Кімдердің соған әлеует жеді? Данияр Елеусінов бар, мұны қазір өнерін тамашалап отырған. Әзірге қадамы жаман емес. Одан кейін Жәнібек Әлімханұлы шаршы алаңға шығатын болады. 75 келі салмақ дәрежесінде. Және аса ауыр салмақтағы Иван Дычко бар. Мұны осы төрт жігітіміздің арасынан Әділбек Ниязымбетов бар арасында. Біз айта кетейік, 81 келі осы төрт жігіттеріміздің енді барлығы да жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілуін тілейміз. Сонда Қазақстан құрамасы өз тарихында тұңғыш рет жалпы командалық есепте бас жүлде олжалау мүмкіндігіне ие болады. Деспайн қазір шабуылға көшті. Данияр өзіне тән тәсілде екінші нөмірлі жұмыс істеуді ұнатады. Қазір міне айласын жүзеге асырды Данияр. Соққысын дарыта алды. Деспайн Даниярды қуып әлек. Данияр болса қарымта шабуылға жүгінуде. Байқап қарасаңыздар, Қазақстан ұлттық құрама сапындағы бірнеше боксшы дәл осындай тәсілді ұстанады екен. Яғни екінші нөмірлі болып жұмыс істеуге қарымта сабылға жүгінеді. Солардың арасынан біз Біржан Жақыпты көрдік, 49 келі салмақтағы. Сондай ақ Данияр Елеусінов, 69-81 келі салмақтағы. Әділбек Ниязымбетов те, аса ауыр салмақтағы Иван Дычко да міне осы қаша жүріп ұлыс салудың қас шеберлерінен өздерін көрсете білді. 75 келі салмақта Жәнібек Әлімханұлы, ол әрине қорғанатын кезде қорғанып жүріп жұдыртаса да шабуылдау қажет болса шабуылдайды да, сондықтан да бұл боксшы әмбебап боксшы деп атауға толық негіз бар. Ал қазір екінші раундтың аяқталуына 40 секунд қалды. Деспайн әзірге Даниярдың осал тұсын табатын емес. Ересной Деспайн кубалық боксшы осы сәтке дейін көптеген халықаралық жарыстарда жүлдегері санатына қосылды. Ең бастысы біз айттық қой, Гаванада Кардин Кордова деп аталатын әрі халықаралық бәсекеде де сол бәсекеде топ жару шетелдік боксшылардың сирек топ жарған, көбіне көп Куба қабыландары сол жарыста жеңіп соның еңбек сатысына көтерілуді. Ал Куба жігіті болса осы жарыста соңғы екі жыл қатарынан міне сөйтіп екінші раунд аяқталды. Қазір біз бейне қайталау барысынан және төрешілердің берген есебінен кімнің үздік шыққанын білетін боламыз. Ну что ж, отлично проводит бой капитан нашей национальной сборной Данияр Елеусинов. И вновь все трое судей отдают предпочтение казахстанскому боксеру. Теперь нужно спокойно, грамотно и уверенно
довести этот бой до победного конца. И очень надеюсь, что сейчас мне сообщают. Подъехал уже президент Республики Казахстан Нурсултан Абишевич Назарбаев. И надеюсь, что победу капитана нашей национальной сборной лидер нации увидит. О, Данияру полная концентрация на ринг. Соперник опасен. Расслабляться ни в коем случае нельзя. Но зная манеру ведения боя, интеллект, мастерство Данияра, сомнений у меня не возникает. Ариснодиус Диспейн хороший боксер. Идет вперед кубинец. Встречает его Данияр и не позволяет перехватить инициативу. Отличное попадание. Восторженно сразу реагируют трибуны на точные атаки Данияра Илиусинова. Так и не смог перехватить инициативу. Кубинец вновь он пропускает. Идет там, сжав зубы. Ариснодиус Диспейн вперед. Но готов к этому Данияр. И опять-таки тренерский штаб сборной Казахстана отлично отработал. Все наши ребята изучают досконально своих соперников. По каждому бою, по ходу всего чемпионата мира мы это замечали. А это титанический труд. Собрать все видео, просмотреть, сделать нарезки и подготовить, соответственно, своего боксера к тому, чтобы он использовал слабые стороны соперника. Отлично действует Данияр. Заключительная минута третьего раунда. И вновь опережает раз за разом Илиусинов своего оппонента. К тому же, по-моему, и подустал уже кубинский боксер. Капа выскочила. Ну вот и глава нашего государства Нурсултан Абишевич Назарбаев. И как символично, что будет он приветствовать капитана нашей национальной сборной с победой. И уже никаких сомнений в том, что Данияр Илиусинов завоюет золотую медаль чемпионата мира 2013 года. И в копилке нашей команды это будет уже третье золото. Ну, феноменальный успех. Прозвучал гонг. Ревут от восторга трибуны. Радуется победе. Не боюсь уже сглазить. Данияр Илиусинов. Тепло приветствует его тренеры, отец и главный тренер нашей национальной сборной Мырзагали Айджанов. И тут объявляют на трибунах Нурсултан Абишевич Назарбаев, президент Республики Казахстан. Тепло приветствует его зрители во дворце спорта имени Булана Шалака. А сейчас еще и поднимут руку капитана сборной нашей страны Данияра Илиусинова, который завоевал золото. Жарайсын, Данияр. Алем чемпион атанған мұны. Бүгінде үшінші қазақстандық боксшы. Мұны Нұрсұлтан Абишұлы Назарбаев елбасы мұны өзі жеге қошемет құрмет көрсетуде. Қол шапалақтап Даниярға команда капитаны нағыз капитанға тәм мінез көрсетті. Мұны осы сәтте елбасы да осы жарысты тамашалап отыр. Бұл әрине тегін емес. Елбасы Нұрсұлтан Абишұлы Назарбаев ел спортының дамуына ерекше үлес қосып барлық спорт түрлерін жіті өз
назарында ұстауда. Бұл әрине қуаныш жайт. Сөйті біздің Данияр Елеусінов Қазақстан құрама ғамансының қоржына үшінші медальді салды. Сөйтіп қазақстандықтар бұрын соңында қол жеткізбенің табысқа қол жеткізіп, 3 алтын және әзірге 2 қола медальға елуге өтіп отыр. Бірақ бұл соңғы алтын емес деп ойлаймыз. Өйткені әлі алдымызда тағы да 3 бірдей жерлесіміз күш сынасады.